Достар, сіздермен бірге мен Мейір Тоқа. Достар, мен екі көп видео салмадым. Сабаққа дайындалу болды, сондықтан мен қолым босамағандықтан енді сіздерге бұл сериал да емес, влог та емес, челлендж да емес. Бұл әрине қайдан табамыз? Яғни айтқанда біз бағалы эстетика заттарды сіздерге көрсетемін. Мен қайдан табу керектігін қазір соның бәрін сіздерге көрсетемін. Достар, біз ол үшін мына жаққа кіреміз, міне крапқа. Достар, бұл жаққа не үшін кірдік десеңіздер, біз міне қазір сіздерге көрсетемін ең эстетика заттарды. Бұл осындай бізде полотенцалар, яғни айтқанда орамал. Бұл орамалды біз үйімізге алғанда эстетика болып тұрады, онда неге іліп қойғанда өте күшті. Сіздер осыны алыңыздар, және де осындай. Біреуі қызыл, біреуі осындай. Ал бізде келесі ол мынаның артын ашсақ, бізде осындай әдемі кішкентай гүлдер тұрады. Бұны да алуларыңызға болады, бірақ маған керек емес болғандықтан мен бұл гүлді алмаймын. Мен тоқа осыны аламын. Достар, бұл бізде келесі жер. Локация бізде ана бір коробка тұрған жерге кірейік. Вот, достар, біз бұл жақта. Достар, аяқ шашылып жатыр, білмеңіздер, себебі мен бұл жаққа керекті заттарымды алып, үйіме апарған болатынмын, содан шашылып қалған. Ең күшті зат ол осындай бір гүл. Маған бұрында ұнамайтын, ал қазір ұнап кетті. Осындай, және оның өзінің осындай несі бар. Мінекей осындай гүл. Және де қараңыздар, мен шашып салғам. Бізде осындай бір тоже гүл бар. Бұл да өте күшті. Бірақ мен мына гүлді үйіме алмаймын, әрине осы гүлді үйіме аламын. Вот, достар, осындай екі зат бар. Негізі тағы да заттар болған. Оны мен өзіме алып алғам. Достар, енді біздің келесі локациямыз ол осы бір осындай бір сапсары неге кірейік. Достар, келесі локациямыз менің айтқандай осы локация. Бұл да бізде мысалға сіздердің тоқа-боқадан інілеріңіз сондай болса, осындай бір әдемі осындай акула аюды алуға болады, және де біздің лифтіміздің сәнін келтіретін осындай бір нелерді коробкаға салып алып кетуге болады. Осындай екеуінің екі жаққа. Но маған керек емес әзірше. Вот. Тағы да бізде көрейік мықты. Тағы да бізде керек емес заттар, достар. Вот, көргендеріңіздей керек емес заттар. Вот, достар. Бізде келесі ол больницаның 3-ші этажы. Тұрып көрейік. Достар, бізде келесіде ол осындай локация. Бұл локациядан бізге антисептик керек болады, әрине. И сосын бізге тағы да вот, достар, бізде сіздерге эстетика қылып тұратын осындай пульт бар. Вот. Сосын бізде вот, достар, бізде осындай заттар болады. Мысалға, үйлеріңіздің бөлмеңіздің или ваннаға қойып қойға болады, ал мынау обычно залға. Бізде келесі локация. Бұл мына үй. Бұл үйде мен көп зат алған болатынмын. Әйтеуір бар заттарын көрсетемін. Достар, бұл жақтан мен көп заттар алған болатынмын. Вот. Ал біріншіден бізге керек зат ол бізге ең біріншіден керек зат. Мына жақта бір не тұрған. Мына жақта бір жәшік сондайлар тұрған. Солар. И потом осы десек те болады, либо маған ұнамайды. Ал андай не пеш, андай типа елок сияқтасы осындай жарайды. Сіздерге ең эстетика қылып тұратын гүлдер ол осы жақта, мінекей. Вот, достар. Сосын осындай бір не бар. Бұл да үйлеріңіздің сәнін келтіреді ма, білмеймін. Алып көріңіздер. Вот. Достар, осымен біздің видеомыз бітті. Неге аз болды десеңіздер, себебі мен ояқтан көп заттарын алып саған болатым, сондықтан да аз ғып түсірдім. Достар,
сіздер маған сұрақтарыңызды қойып кетулеріңізге болады. Мен субжествоға жазған болатынмын, сұрақ қойыңыздар деп, соған қоюларыңызға болады. Вот, достар, мен келесіде бай отбасы немесе кедей отбасы деген сериалдың біреуін шығаратын боламын, достар. Вот. Тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Всем пока.